жаңалықтарымызды жалғастырамыз түркістан облысының әкімі дархан сатыбалдының төрағалығымен облыс аумағында құрылысы жүргізіліп жатқан және енді жүзеге асатын жобалардың сәулетіне қатысты талқылау өткізілді оған сәулетшілер жауапты басқарма басшылары қала әкімдігі мен өзге де мекемелерден өкілдері қатысты жиында түркістан қаласында салынатын 80 орынға арналған перзентхананың сыртқа әрлеу жұмысы жасанды көлі бар саябақтағы көпір мен нысандарды сәндеу шағын қонақжайдың ішкі дизайны мен сыртқы көрінісіне қатысты сәулеттік үлгілер талқыланды мамандардың ұсыныстары тыңдалды облыс әкімі әрбір нысан қаланың сәніне сән қосып идеологиялық мәнге ие болу керектігін жеткізді сарапшылар жиында арыстанбаб кесенесіне іргеле аумақты абаттандыру этно ауыл салу жобасы кентаудағы хантағы маңында балаларға демалыс орнын ашу және өзге де жобаларды талқылады түркістан қаласындағы сәулеттік жобаларды жүзеге асыру бойынша тұжырымдама жасау жөніндегі ұсыныс та берілді бұл рет Те, ол тұжырымдама туризм саласында мұтуға үлес қосуы тез. қалаға және обыста жүзеге асатын әрбір нысан сарапшылар талдауынан өткізілетін болады